120 миллиард теңгеге 14 келісім жасалды. Петропавлда халықаралық инвестициялық құрылыс форумы өтті. Халықаралық дәрежедегі 16 және Қазақстан Республикасының 87 спорт шебері тәрбиеленген. Жоғары кәсіптік педагогикалық колледжіндегі дене шынықтыру және спорт бөлімінің ашылғанына 25 жыл толды. Күш атасы Қажымұқан атындағы облыстық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебіне биыл 20 жыл. Атаулы датаға орай жас палуандардың арасында фестиваль жарыс өтті. Қызылжарда қалталы азаматтардың басы қосылды. Шекараның шетіндегі облыс орталығында халықаралық инвестициялық форум басталғалы отыр. Соңғы рет мұндай іс-шара шахар төрінде 2016 жылы өткені елесінде. Биылғы жиынның географиялық ауқымы кең. Мұнда 200-ден астам делегатты кездестіруге болады. Қытайлық, түркиялық, италиялық және қазақстандық инвесторлар сәнімен сәулеті жарасқан қазақ театрының төменгі қабатында жұртшылықпен қауышты. Өздерінің дайындап әкелген жобалары бар. Соларды іскер жандар қызығушылықтарын арттырған аққайындар өлкесінде және Петропавлда жүзеге асыруға ниетті. Қаламызда заманауи аурухана салып жатқан Юдай Групп холдингі көпшілікке таныс. Қара теңіз жағасынан арнайы келген меймандар облыс орталығында тағы бірнеше ғимарат тұрғызды. Бірінші проектімізде 6 блоктан соғылады. Бұның 5-і пәтер, біреуі апарт-отель. Екінші проектіміз 3 бизнес-класс пәтер, бизнес-центр, біреуі отель. 5 жылдызды отель болады. Отелдің ішінде фитнес-центр, сауна, бассейн, бәрі болады. Осындай пәтерлер әлі біз Қазақстанда соққан жоқпыз. Бірінші осы Петропавлда соғайын деп жатырмыз. Түріктік компания өкілдері қолдау көрсетуді сұрайды. Жергілікті биліктен жәрдем болса, инвестор қомақты қаржы құю қазір. Ал италиялық Prosol Spa компаниясының жобасы жүзеге асудың азақ алдында тұр. Бұл ұйым Петропавлда 2 миллиард теңгеге азықтық ашытқы зауытын салмақшы. Аталған өнім ауыл шаруашылығы саласында қолданылады. Біздің өнім 50 мемлекетке сатылады, таралады. Европаға біз оны жереміз, Қытайға. Біз солтүстік Қазақстан таңдадық, өйткені бұл бізге ыңғайлы. Біз ойлаймыз, біз осы жерде жобаны іске асырамыз. Қазғытар тізіліп өз жобаларын көпшілікке ұсынған инвесторлар мен аймақ басшысы Ғауез Нұрмұхамбетов жеке-жеке тілдесіп шықты. Әр бастама маңызға ие, сондықтан бірі де қолдаусыз қалмайды. Сейчас надо получить техническое решение, и после этого мы будем держать на контроле именно исполнение. Хорошо? Да, спасибо вам большое. Спасибо большое. Удачи вам. Тараптардың бір жеңнен қол бір жағыдан бас шығаруының арқасында өңірімізде ондаған жоба жүзеге асты. Мұны облыс тұрғындары да, қонақтары да бес саусақтай біледі. Я каждый год приезжаю в области. Мен солтүстік Қазақстан облысында жылда болам. Бір келгенімде инвестициялық жобалардың пұлы таныстырылды. Сол бастамалардың бір сыпыра бөлігі көп ұзамай карантинге қарамастан іске қосылды. Бұл бірлескен ауқымды жұмыстың анық белгісі. Өңірге жоғары баға береміз. Оның үстіне Петропавлдағы университет өз мүмкіндігін арттырды. Демек, білімді еңбекқор жастардың легі өздеріңізде дайындалып жатыр. Танысу шарасы аяқталғаннан кейін халықаралық инвестициялық құрылыс форумының қатысушылары жоғары көтеріліп, іс-шараның негізгі бөлігі басталды. Мұнда көпшілікке облыстың даму қарқыны баяндалатын ролик көрсетілді. Кейін мінберге аймақ басшысы Ғауез Нұрмұхамбетов шығып, жиналған қауымды алқалы басқосудың ашылу салтанатымен құттықтады. Статистиканы жіпке тізді. Видеода салалық көрсеткіштің жыл сайынғы өсімі, оның ішінде инвестиция көлемі байқалады. Соңғы үш жылдың ішінде өңірге 2 миллиард 200 миллион ақш доллар тартылды. Инвестиция нақты өсімі 140% құрады. 2023 жылы тікелей шетел инвестицияның көлемі 2022 жылмен салыстырғанда 2.6 есе өсімі 282 миллион 800 мың ақш долларын құрады. Ауыл шаруашылығы өндіріс, құрылыс және қайта өңдеу. Облыс осы және өзге де бағыттарда инвесторларды қабылдауға әзір. Естеріңізге сала кетейік, сырттан қаржы тарту президенттің тікелей тапсырмасы. Ал бұл міндет аққайындар өлкесінде орындалып жатыр. Ұлттық экономика вице-министрі Абзал Әбдікәрімовтің сөзінше, аймақ қаражат құйылған негізгі өңірлердің бірі. Ынтымақтастық және ашық пікірталас
ағымдағы мәселелерді шешудің негізгі құралы болып табылады. Қазақстан өңірдегі барлық салымдардың шамамен 70% жинақтай отырып, Орталық Азияда шетелдік инвестициялар тарту бойынша сөзсіз көшбасшы болып табылады. Бұл ретте әрбір өңірдің, оның ішінде солтүстік Қазақстан облысының да үлесі зор. Ұлттық экономика вице-министрі жоғары жетістікке қол жеткізу, бірлескен жұмыстың және инвесторларға жасалған тиімді жағдайлардың нәтижесі екенін тілге тиек етті. Байболат Бектемірұлы, Вадим Ударисов, МТРК. Халықаралық инвестициялық құрылыс форумы бірнеше сағатқа созылды. Шара соңында меморандумдарға қол қойылды. Проект по строительству жилого комплекса и апарт-отеля будет инвестировано 27 миллиардов тенге. Қол қойылған осы құжаттар аясында өңірімізге қомақты қаржы құйылмақ. Астаналық Стройэлит дом серіктестігі қалалық әкімдікпен келісімге келіп отыр. Су жаңа меморандум аясында Петропавлда заманауи баспана тұрғызылатын болады. Бұл премиум сападағы үй болады. Дәл осындай ақылды баспананы бұған дейін Қостанай қаласында салдық. Көпшілікке ұнады. Біз іске кіріспес бұрын нарықты зерттеп аламыз. Петропавлды жіті қарадық. Соған сәйкес осындай керемет үй тұрғызатын болдық. Жақын болашақта құрылыс басталады. Жалпы халықаралық инвестициялық құрылыс форум аясында 14 келісім жасалды. Жобалардың жалпы құны 120 миллиард теңгеден асады. Байболат Бектемірұлы, Вадим Ударисов, Шерняз Иманов, МТРК. Өңірде қауіпсіз жол жедел алдын алу шарасы өтіп жатыр. Акция аясында тіркелген фактысын жаға ұстатады. Полиция қызметкерлері 11 күннің ішінде жол ережесіне қатысты 3000-нан астам бұзушылық анықтаған. Статистика аз емес. Бұл жолда жүру мәдениетінің ақсап тұрғанын анық көрсетеді. 30-ға жуық жүргізуші мас күйде ұсталыпты. 600-ге жуық адам темір тұлпарына шектен асырып қамшы басқан. 200-ге тартасы рөлде отырып телефонмен сөйлескен, 400-ге жуығы көлікте қауіпсіздік белдігін тақпай отырған. Бұны сонда қалай түсінуге болады? Жалқаулық па, жеке басының қауіпсіздігіне деген немқұрайлық па? Ақыры шара барысында 22 адам жүргізуші куәлігінен айырылыпты. Енді рөлге жармаспай жаяу жүреді. Основными причинами совершения дорожно-транспортных происшествий являются низкая дисциплина. Көріп отырғандарыңыздай жолдағы апаттардың себебі белгілі. Олар жылдамдықты арттыру, мас күйде көлік басқару, қарама-қарсы бағытқа шығып кету, маневрді дұрыс жасамау, жаяу жүргіншіні өткізбеу. Жолда жүру ережесін елемеудің салдары соқпақты болуы мүмкін, кейін өкінгеннен не пайда? Облыс жолдарында биыл 20 жол көлік оқиғасы тіркелді. 2 адам қаза тауып, 30-ға жуық адам жарақат алды. 20 жайттың 18-і жүргізушінің кінәсінен болған. Гүлден Сембаева, Шерняз Иманов, МТРК. Ғабит Мүсірепов ауданында жасымықты елген жүк көлігі түні бойы тұрған. Вазвышынка ауылынан шығып жолға көтеріле берген кезде екі көліктің біреуі артқы дөңгелектермен күйветке түсіп кетеді. Жүргізушілер түріктер. Олардың жолда тұралап қалғанын көрген тұрғындар тәртіп сақшыларына хабарласады. Шақыртуға келген учаскелік инспектор шетелді жүргізушілерге барынша көмектесуге тырысады, әрі жүкті күзетіп, жолда кедергі пайда болғандықтан сол аралықтағы қауіпсіздікті қадағалайды. Таңға жақын ол жерлікті серіктестікке хабарласып, көмекке ауыр техника келеді. К-700 тракторының күшімен жүк көлігі қарқ құрсауынан шығарылды. Көктайғақ, боран, қалың қар, биылғы қыс жолаушыны да жолдағы тәртіп сақшыларында әбден әбігерге салды. Ауа райының күрт нашарлауынан талай рет жолдар жабылып, қар құрсауында қалған қаншама адам құтқарылды. Қазір өңірде 30 градусты аяз төпеп тұр. Полиция қызметкерлері тұрғындарға алыс жолға шықпауға жеттігін ескертеді. Қатты желмен бірге ауа температурасының күрт төмендеуі осы күндері алыс қашықтыққа көлікпен жүруден бас тартуыңызды сұраймыз. Көктайғақ пен боран жол көлік оқиғаларын соның ішінде ауыр зардаптарына әкеліп соқтыруына мүмкін. Сіздерді жолдағы қауіпсіздік мәселелеріне жауапкершілікпен қарауыңызды және 112 қызметтің SMS ескертуін қадағалауға шақырамыз.
Жол қателікті кешірмейді. Жолда опық жеп қалмасы үшін көліктің жай күйін үнемі назарда ұстауға жеттейді тәртіп сақшылары. Телефон қуаттаулы, қосымша жанар жағармай мен жылы киімдер артығымен болу керек. Жолдағы қауіпті тұстарда жылдамдықты азайтып, алдағы көлікті басып озуда барынша сақ болған жөн. Полиция қызметкерлерінің айтары осы, абай болыңыздар. Данаш Хамзина, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Солтүстік Қазақстан облысында бүгінен бастап электр энергиясы қымбаттады. Орын алған өзгеріске қатысты Севказ Энергосбыт серіктестігінің бас директоры Мағауия Сағандықов арна тілшілеріне түсініктеме берді. Қазіргі таңда аталған ұйым 165 мыңнан астам абонентке қызмет көрсетеді. Петропавлдықтар мен 8 ауданның тұрғындары үшін тариф 3,85 теңгеге өсті. Бұл табиғи монополияларды реттеу комитетінің облыстық департаментімен келісілген баға. Айта кетейік, Аққайыңдар өлкесінде электр энергиясының құны соңғы рет осыдан 7 жыл бұрын көтерілген. Энергия мен қамту қызметінің құны бір қатар себепке байланысты өсті. Алғашқы себеп – мамандардың табысын арттыруға жет. Бұл мәселе бірнеше жылдан бері өткір тұрған еді. Бұдан бөлек, біз тарифті инвестицияға айырбаста бағдарламасына қатысып жатырмыз. Яғни салаға қаржы құямыз. Осының нәтижесінде коммуналдық қызмет түріне бекітілген бағаны өзгерте аламыз. Саясаткер әйелдер клубына өңірде 60-қа жуық нәзік жанды мүше кетеді. Ұйымның жетекшісі Зәуре Қартованың айтуынша оның дені депутаттар. Ал әр депутат ол белгілі бір саланың тұтқасын ұстаған білікті маман. Яғни қоғамдағы мәселеден де хабардар, саясаттан да білері аз емес. Бүгін клуб мүшелері бас қосып, жуырда үкіметтің кеңейтілген отырысында айтылған мәселелерді талқылады. Әлеуметтік салаларда әлеуметтік жағдайды қамтитын адамдарға көмек көрсету керек. Сонымен қатар отбасыларға осы көмекті қажет ететін отбасылар, сонымен қатар жаңағы біздің көптеген қажетті мәселелерімізді қарастыру үшін ол тек қана агротехнологиялық мәселелер емес, сонымен қатар әлеуметтік жағдай көп балалары отбасылардың жағдайы және біздің осы әйелдер саясаткерлер клубының негізгі ашық алаңында біз тек қана бұл мәселелерді емес, сонымен қатар азаматтық қоғамның негізгі мәселелерін біздің Қазақстанда және солтүстік Қазақстан облысында гендерлық ұйымдардың мәселелерін қарастырамыз. Зәуре Қартованың айтуынша, саясаткер әйелдер клубының мақсаты кадрлық резерв дайындау, саяси көшбасшылыққа бейімделген әрі саяси мәдениеті бар маман тәрбиелеу. Осы ретте әйелдердің саяси көшбасшылығы деген мектеп құрылған. Қазір онда бірнеше нәзік жанды білім алып жатыр. Соның бірі Қозыбаев университетінің студенті Дариға Смайылова. Бүгін бізде 4-ші күн, біз мектебіміздің 4-ші күні. Бүгінгі біздің тақырып әйел адам және саясат. Бүгінгі біздің тақырып қозғалатын тақырып өте маңызды тақырыптардың бірі, өткені ол біздің еліміздің, Қазақстанымыздың ертеңгі болашағын анықтайды деп кәміл сенемін. Жиын соңында саясаткер әйелдер клубының мүшелері жыл бойына бағыт-бағдар болатын жұмыс жоспарын құрады. Мадина Қаби, Вадим Мударисов, МТРК. Кого еще не угостили пирожочками? Сықырлаған сарайызға қарамай, Петропавлда қар күреп жүрген жандарға ыстық шай ұсынылды. Егі шараны ұйымдастырып отырған қалалық жастар ресурстық орталығының волонтерлері. Оларда бойды жылытар сусынан бөлек, қыздар жағы пісірген бауырсақ пен құймақ та бар. Барлығы шаһардың аудандарында тер төккен 56 адам қамтылды. Орталық жетекшісі Дамир Абдиннің айтуынша, мұндай акция алдағы уақытта жалғасын табады. Бүгін біз далада қызмет етіп жүрген жұмысшылардың көңілін аулаудамыз. Олардың жұмыстары оңай емес. Бұдан басқа баратын тағы үш жер тұр. Олар Көктөбе сауда үйінің маңайы, Қазақстан Конституциясы көшесінің бойы, облыстық әкімдік алды. Бауырсақ пен шайымыз бәріне жетеді. Бүгін солтүстік Қазақстан кәсіптік педагогикалық колледжінде айтулы күн. Себебі білім ордасындағы дене шынықтыру және спорт бөлімінің ашылғанына 25 жыл толып отыр. Бүгін мерейтойдың құрметіне салтанатты жиын ұйымдастырылды. Шара барысында шақырылған қонақтар бөлімнің тарихын бір шолып өтті. Спорттық жеңістер мен жетістіктер де шет қалмады.
23 жылда колледждің остап алдырғынан көптігі мақты-мақты танымал спортшылар шығып отыр. Оның арасында халықаралық дәрежедегі, республикалық дәрежедегі спортшылар көп. Жалпы бұл колледж біздің облыстағы ең белді колледж, спорттық жарыстардың барлық деңгейінде облыстық болсын, республикалық болсын, осы колледждің оқушылары да, студенттері, сонымен қатар ұстаздары да белсене қатысады. Қоса кетейік, осынау ширек ғасырдың ішінде бұл оқу орнынан халықаралық дәрежедегі 16 және Қазақстан Республикасының 87 спорт шебері дайындалған. Бұл алдыңғы буынның нәтижесі, ал қазіргі жастар несімен қуанпақ? Сонымен қатар айта кету керек, осы колледждің жас сарбасшылары осы қысқы республикалық қалқан спартакиадасының чемпиондары, бірінші жылы Шучинск қаласында өткен осы республикалық жарыста чемпион болған еді, өткен жылы Алматы қаласында өткен дөді чемпион болып шықты, және биыл мінекей осы 22-29 ақпан аралығында Алматы қаласында да осы колледждің спортшылары қатысатын болады. Алқалы жиында өнерпаздарда ортаға шықты. Ендігі кезек марапаттау рәсіміне де келіп жетті. Бір қатар оқытушыға білім беру жүйесін дамытуға зор үлесін қосқандары үшін білім басқармасының атынан құрмет грамотасы табысталды. Еңбегі еленгендердің ішінде аталмыш колледж директорының орынбасары Динара Сантыбаева да бар. Мы гордимся нашими выпускниками. Біз колледжімізде оқып, қазір өңір намысын қорғап, атын шығарып жүрген түлектерімізді әр қашан мақтан тұтамыз. Қазіргі жастарда аға буының ізін жалғастыра берсе, нор үстіне нор болмақ. Біз олардың жетістіктерін студенттерге дәріптеп, қайталаудан еш уақытта шашамаймыз. Барлығы дене шынықтыру және спорт факультеті оқытушыларының ерен еңбегі екенін ұмытпауымыз керек. 25 жылдың ішінде дене шынықтыру және спорт мамандығы бойынша 1000-нан астам білікті ұстаз шығарылды. Бүгін колледж түлектері әрі мұғалім қызметіндегі жандар қуанышқа ортақтасып келіп отыр. Бұл мектеп оқу орнына біз 2004 жылы оқуға түсіп, 2007 жылы аяқтадық. Қазір жылы міне 17 жыл өтіп кетті. Осы аралықта біз қазір уақытта барлығымыз бір маман болып қызмет жасап жатырмыз. Оқушыларымыз облыстық, республикалық деңгейде көптеген іс-шараларға қатысып, үлкен нәтижелер көрсетіп жатыр. Әрине, бұның барлығы осы бізге тәлім-тәрбие берген осы колледждің ұстаздарына мың алғыс айтамыз. Әсіресе Алпамыс Сағитұлына, біздің кураторымыз болып, бізге сабақ тәлімдік жүргізген. Салтанатты шара әрі қарай концерттік бағдарламамен жалғасты. Ақжүз Мұқатай, Олег Касинов, НТРК. Қолда ысқыш құрал, ал көк мұзда 20 келелік гранит тастар. Қызылжарда солтүстік 2024 қысқы спорт ойындары аясында кеорлингтен жарыс өтіп жатыр. Дәулет Тарбақ Тайынша ауданының намысын қорғап келіп отыр. Спортшы кеорлингпен 7 жыл айналысады. Қазақстан Республикасының спорт шеберімін. Алматыға 12 рет қатыстым. Қазақстан Республикасы чемпионатына чемпион болдым, аталдым. Ресейге қатыстым, Новосибирске бардым, Челябинске барып ойнадық. Бұлай Север 2020 жылы Тайынша ауданы кёрлингтен чемпионын аталды. Кёрлинг площадкасы екі үйден болады. Правиласы тастарды центрға келу. Көбірек тас центрға келсеңіз, сонда көбірек очки болады.
Кең таралып келе жатқан қысқы спорт ойынының өзіндік ережесі бар. Ойынға тек қана қара күш емес, дәлдік пен ептілік қажет. Гранит тасты мұз үстінде шебер сырғанатып, көздеген жеріне дәл тигізген жандар жеңіске жетеді. Мұз айдында қазір Есіл мен Тимирязев аудандарының азаматтары сайысқа түсуде. Екі топта шеберліктерін ортаға салуда. Бірінің тасы ұяшыққа жетсе, біреуінікі ақырындап жолда қалуда. Ойын барысы бәсекеге толы. Қарсыластарымыз осал емес. Арасында спорт шеберлері де, әуесқойлар да бар. Өзім спорт шеберімін. 9 жылдан артық айналысып келем. Ойынның өрбуі, ұтама, ұтлама, адамның ептілігіне байланысты. Жарысқа қатысып жатқан команда саны 13. Ойын 3 күнге созылады. Бір топта 4 адамнан, екеуі әйел, екеуі ер адам. Детский кёрлинг развивается. Кёрлинг спорты өңірімізде жақсы дамып келе жатыр. Көбі бұл бағытқа беймәлім бір спорт деп қараса, кейін қызығушылығы оянып, құлшынысы артқаны соншалық спорт шеберлігін алып жатады. Балалар арасындағы кёрлингке келсе, қызылжар мен есілдіктер ептірек. Арасынан іріктеп алған жасөспірімдер ел чемпионатына қатысқалы жатыр. Өткен жылы ересектер арасында дәл осы жарыста есілдіктер үздік атанды. Биылғы мықты жексенбіде белгілі болады. Мадина Қаби, Олег Касинов, МТРК. Ұлттық спорт Ұлықтауда. Қажымұқан атындағы ұлттық спорт түрлерінен облыстық балалар мен жасөспірімдер спорт мектебіне биыл 20 жыл толып отыр. Осыған орай спорт саңалақтары арасында фестиваль жарыс ұйымдастырылды. Додада 8 командадан 80-ге жуық палуан белдеспек. Ауа райының қолайсыздығынан кейбір аудандардың жастары келе алмапты. Қызыл кейіндегі Арман Дүзелбай Мағжан Жұмабаев ауданынан келген. Күреспен айналысып жүргеніне 5 жыл. Қарсыласы да осал емес көрінет. Екеуі де білген айла тәсілдерін барынша қолдануда. Ақыры Арман Дүзелбай қарсыласын түзе бүктірді. Мен көрдім, что оны подхват етін деп атқан едім. Мен оны прогибқа кірген едім. Бірақ прогибпен ала алмадым. Оны сосынан аяғым ойрап, тазаға лақтырдым. Мен бірінші рет 2019 жылында 7 жасында қазақ күресіне келген едім. Сол күні атам мені апарған еді сол қазақ күресіне. Сайысқа 2011 мен 2012 жылғы балалар қатысуда. Қазақ күресінен 10 салмақ, ал самбодан 6 салмақ дәрежесі бойынша күш көрсетеді. Түске дейін қазақ күресінен сынға түссе, түстен кейін самбодан бақ таластырады. Қазіргі уақытта біздің Солтүстік Қазақстан облысында қазақ күресі қарқынды дамып жатыр. Айтап кетсек, біздің арамыз жаңағыдай жас парыз деген республикалық жарыстардың жеңімпаздары бар, бізде Дениер Дмитриев деген жас балуан. Қазіргі уақытта жастар ауысып жатыр, және де ересектер арасында біздің әлем кубогының жеңімпазы бар, осы кетіп Алтынбек. Жаңағыдай үздіктер үздігі деген республикалық үлкен жарысымыз бар. Үздік сегіздік балуандар белдесті, оны жаңа Қайырбек Батырхан деген былтырғы жылы үздігін жеңімпаз атанды. Ұлттық құрама сапында жаңа төрт балуанымыз бар. Қазіргі уақытта олар Алматы қаласында оқу жаттығу жиынында дайындалып жатыр. Жарыс соңында жеңімпаздар мен жүлдегерлер марапатқа ие болды. Гүлден Сембаева, Шерния Зиманов, МТРК. Ауа райының демеушісі энергия тиімді жылытқыштарды өндіруші Теплэко компаниясы. Теплэко компаниясы жоғары дәрежелі тазартылған кварц құмына негізделген энергия үнемдегіш жылытқыштардың Ресейдегі жалғыз өндірушісі. Эко жылу орыс пешінің принципімен жұмыс істейді. Тез қызады, жылуы ұзақ уақытқа сақталады. Термостаттың тұтыну қуаты тәулігіне 2,5 киловатт құрайды. Жылытқыш ауаны құрғатпайды және оттегі шығындалмайды. Отқа төзімді. Теплэко жылытқышын таңдаңыз. Жылытқышты Петропавл қаласы, Бостандық көшесі 78-ші үй мекен жайынан сатып ала аласыз. Телефон +7 707 343 6282. Ұзақ мерзімге кепілдігі бар. Жылытқышты қосып, ұмытып қалдырсаңыз да ештеңе болмайды. Ресейде 100-ден астам дүкенде сатылады.